Болашақ бағдарламасынан үміткерлерге талап күшейеді. Ағылшын тілін білу деңгейі жіті тексеріліп, бірқатар квоталық категориялар алынып тастайды. Бұл жөнде бүгін білім және ғылым министрінің орынбасары Талғат Ешенқұлов мәлімдеді. Айтуынша, бағдарламаның тиімділігін арттыру мақсатында алдағы 5 жылға бірқатар өзгерістер енгізу көзделеді. Атап айтсақ, аймақтық деңгейде онлайн тестілеу болады. Осының арқасында конкурсқа қатысу көрсеткіші артады деген болжам бар. Мұнымен қоса, магистратураға түсемін деушілер үшін IELTS-тің межесі 6,10-нан 1-ге дейін көтеріледі. Журналистерге сұхбат берген халықаралық бағдарламалар орталығының акционерлік қоғамының басшысы Жанболат Мелдешевтің айтуынша, түлектерді ауыл аймаққа тарту үшін бағдарламаны өтеу мерзімі қысқарды. Жанболат Мелдешев халықаралық бағдарламалар орталығы басшысы. Қазіргі уақытта екінші сұрағыңызға жауап беретін болсам, қазіргі уақытта 85% біздің түлектеріміз Алматы мен Астанада жұмыс жасайды. 15% ғана өңірлерде жұмыс жасайды. Сондықтан сол түлектерді ынталандыру үшін басқа өңірлерде жұмыс жасайтын болса, еңбек өтілімі 3 жылға дейін кемітілді. Ал білім саласында жұмыс жасайтын болса, сол өңірлерде 2 жылға дейін кемітілді.